Президент жастар кадр резервіне іріктеудің төртінші кезеңі жүріп жатыр. Бұл кезеңге 8638 адам өткен. Солардың ішінен алғашқы сәтте талапқа сай берілген 250 адам іріктеліп алынды. Кәсіби тұрғыда өсуді көздеген үміткерлер үшін қазір құзыретті бағалау кезеңі жүргізілуде. Яғни олардың мінез құлқын арнайы білікті сарапшылар бақылауда. Бағалау бойынша келесі кезең сұхбатқа ең жақсы нәтиже көрсеткен 125 жуық үміткер өтеді. Ал іріктеудің ең соңғы қорытындысы бойынша резервке тек 50 үміткер алынады.